екінің бірі сен тормысын, сен кабанихасын, сен семізсің сен андайсың сен мұндайсын. бұлығы өстік та біз бір көп нәрсені айта алмай өстік түйсігім түсінеді келмейтін бірақ өм, Нандай болғанда мен былай сұрар едім немесе Сағдатпен әсіресе ыыы кейде кетеді ғой балам сол кезде оқыс оқиға болып жаңағы бір партнерінің ішіне шайтан кіріп ол бәрін қырып салып адам өліміне дейін барып охранниктер төрт адам өліп қайырлы кеш жетінші арна көрермені эфирде әйгерім Сифоланың сырласуы бүгін мен, мен сұрласатын қонақ тележүргізуші қоғам қайраткері астана қаласы мәслихатының депутаты ләйлә сұлтанқызы ләйлә қо келе қойыңыз қош Шам келдіңіз. қалай жақсы өзіңіз қалайсыз қайырлы кеш күшті жақсы. құтты болсын рахмет ләйлә көңіл күйіңіз қалай жақсы бәрі рахмет жалпы көңіл күй сізді билийме? әлде сіз көңіл күйді билейсіз бе әр әрқалай жағдайға байланысты кейде өзім таңертең тұрғанда өзіме серт беріп оянамын бүгін мен шкафты ашамын осындай да, көңіл күйді таңдаймын деп Біраң әрқайлы, әртүрлі жағдай болады ә, бір дұрыс емес смс оқуым мүмкін немесе бір жа, өн, көңілсіз жаңалық оқуым мүмкін деген сияқты әртүрлі жағдай ғой сол себепті мүмкіндігінше енді осы жаста көңіл күйді билеуге өзім ө, бар күш жігерімді жұмсаймын десем болады мұңаймауға Әм... немесе бір проблемаға кіріп кетпеуге депрессияға түсіп кетпеуге дегендей иә енді таяуда ғана өзім көріп қалдым. негізі сіз ө, бір біреуге деген ренішті бір проблеманы өзіңізге қатысты ашық айта бермейсіз әуе ә, компаниясына байланысты сұрайын деп отырмын ө, бір келеңсіз жағдай болды және сіз оны өз парақшаңызда бөлістіңіз әбден шыдамның шегіне жеткендіктен бе әлде Ө, біріншіден эй яғни C мен d дің арасында проход бар да адам өтетін жер D E ф E f та -да, ерлі зайыпты отбасы отырды шымкенттен ұшып жатқан кезде ол кісілер танып ой ләйла сұлтанқызы суретке түсіп, өте сондай бір керемет кісілер екен сөйтіп тоқтаған кезде әдетте солай ғой барлығы тұрып сөмкелерін ала бастайды төменгі жақта д да отырған маған жоғары жақтан жаңа бір лаптоп па ауыр бір файл ма мен өзім түсінбей қалдым тып отырған адам ғой жоғары жақтан бір зат түскенде көзімді жұмып үлгердім сөйтіп бірақ іші ашып жатыр да сеземін бүйтіп ұстап қоямын қарасам қолым қан қайта ұстап қоямын қараймын қолым қан сөйтіп жаңа қасымда отырған келіншек өзің ыңғайсызанып қалды соның күйеу басқан ей ә, қыздар бір бар ма мұздай басатын салфетка бар ма мен ол кісіден сыбырлап отырмын да маған салфетка беріңізші ол жаңағы біреуден сұрады ма өзі алды ма әйтеуір салфетканы тапты бір уақытта мұздай бар ма деп мен жай сұрап отырмын енді ана жерде даурығып елдің көзінше бірақ енді көзім кәдімгідей көгергені былай тұрсын мен кішкене шамыма тиген нәрсе бірақ мәселе болды ол ә, дергезінде дер кезінде көмектің көрсетіле бермейтіні әрине енді олар кейін ресми түрде жауап берді ә, біз көмек көрсетейін дедік медициналық қызметкерлерді шақырдық ол кісі күтпеді деген сияқты мәселе күту күтпеуде емес деп есептеймін сен ә, дәл сондай жағдай ол ыыы ә, ұшып бара жатқанда да болуы мүмкін дәл сондай жағдай яғни менің орында отырған кішкентай бала болса көзі ағып кетуі мүмкін оқыс жағдай үлкен кісімен де болуы мүмкін мәселе ә, аяқ астына ондай жағдай болғанда көмек көрсете алатындай жағдайда болу керек кім болсын иә медицина қызметкерін іздеді бір жігіт келді ол су беріңдер деді мұздай беріңдер деп ана қыздардан әр нәрсені сұрап жатқанын білемін енді менің енді ә, шығып күтпеуімнің де жүрде жерде себебі ә, қаншама адам шығу керек ол медицина қызметкері келу керек аэропорттан yeah. көзің кәдімгідей қан ағып жатыр менің ойымша менің орнымда болған кез келген ата ана болсын үлкен кісі болсын ол мүмкіндігінше тезірек медпунктке өз аяғымен болса да барып жетуге тырысады себебі енді оқыс жағдай орын алғаннан кейін ол автоматты түрде полиция қызметкерлері келеді екен сөйтіп мен жаңағы сиптің автобусы тұр екен соған міндім бірден сол аэропорттың өзінің медпунктына бардым мен барып бір минуттан кейін жаңағы медиктар келіп жатты білмеймін бір жігіт бір жағдай болды деп сонда дұрыс емес ақпарат та айтылған ба дедім білмеймін олар мүмкін басқаға барған шығар сөйтіп мен айтып жатырмын да сонда әру самолеттің ішінде негізі бірінші көмек көрсететін құралдар қандай болуы мүмкін мысалы біреудің жүрек талмасы болуы мүмкін біреудің аллергиясы болуы мүмкін біреуге ауа жетпей қалуы мүмкін біреудің биополярный жаңағы бір болуы мүмкін біреуді біреу стресстік жағдайда бірдеңесі қозуы мүмкін білмеймін енді неше түрлі жағдай болады мүлдем дәрігер болмауы мүмкін иә yeah, дәрігер болмауы мүмкін мен соған кішкене ашуландым да қалай ға, қалай сіздер жоқ бізде бар дейді онда бар болса неге маған бермедіңіздер содан кейін мен ә, тіпті түсінбеді мен сөйтіп ө, маған барлығын айтты реттілігі қандай болатын. яғни мен бірінші арыз жазуым керек екен арыздан кейін судмет экспертизаға барып өзім баруым керек екен барлығын көрсетуім керек екен сөйтіп оны дәлелдеуім керек екен шын мәнінде ол мен өзім ұрып алдым ба біреу құлатты ма деген сияқты сонымен ертеңіне ерінбей бардым ыыы сөйтіп барып аэропорттың ғана емес удпның больницасына да бардым себебі сезем бүйтіп жұмсам іші ашиды қайта қайта ертесіне алматыда бір түсірілім болды да алматыдағы сабминге бардым ол удпға қарайды оның үстіне контингентпін сөйтіп олар зрениемді тексерді зрением нашарлап кеткен конфузия бірінші степени деп жазып берді ол не деген ол не деймін ғой енді құрсын конфузия деген сөздің өзі жаман естіледі екен ә, анау бір мен менің ақыл есім дұрыс мен бәрін түсініп тұрмын десем жоқ ол анау қатты бір зат дегенде ә, жіріп кеткені бөлек тұрсын жаңағы көзіңіз зрениесі нашарласа болмаса көзіңізі ә, ауырса солқылдаса бұлшық еттері ауырса олардың сондай диагноздары бар екен сөйтіп ыы ә, жазуыма тура келген себебі де сол яғни осыған ң... дейін естігемн ғой дәл сол әуе компаниясында әрбір килограмм үшін елдің бірін алатынын кешігіп ұшатынын біз кішкене көмістеуімізді да бәріне жарайды содан асына қарасам екі мың қателеспесем білмеймін қанша пікір жазылған барлығы дәлелді формада дәлелімен жазып шықты ғо адамдар иә менің де балама солай көмектесіп еді мынандай болып сосын олар жаңағы мені ә, бір өтірікші қылғандай болып қалды да жаңағыдай біз медицина көмек көрсеткіміз келді бізде аптечка болды бірақ ол өзі сосын мен айтамын да жарайды мен алдаған болып тұрмын ғой сонда елдің бәрін а сонда қалған пікір жазушылардың бәрі өтірікші олай жасауға болмайды ғой деп әзірге бір шешімін тапқан мәселе емес бірақ болған жайт осындай ләйләнің табиғаты ә, бір ұрысқа жанжалға я болмаса бала кезден бастап мектеп кезінде жаңағы буллинг деп жатырмыз ғой ыыы қазіргі буллингті біз бірден білеміз өйткені әлеуметтік желі бар иә yeah. қазір бірден бөліседі балада айтады й бала да yeah. айтып yeah. келеді мұғалімге де тиіскізбейміз бұрынғыдай иә yeah. ата аналар бірден шауып барады ғой yeah, бұрын yeah. біз буллингтің көкесін негізі мектепте көріпіз ғой деймін де талай еерім айтшы не көрдіңіз иә ата ана тарапынан да мектептегі ұстаздар тарапынан біргеи сондай кезде ләйлә қандай болып еді негізі бар ғой енді м білмеймін мен өзім байқаймын соңғы жылдары десем болам екен ә, көп көрім кәдімгідей біраз өзгерген қай жағынан бұрын мен ыыы ә, ә, әжеме ұқсаған бір еркелеу бір өжет анау таулау дегенде болды ғой өжеттеу сондай бір ә, батыл батылырақ болдым ба қазір өзім байқаймын көп жағдайда жұмсақтық танытатынымды көп жағдайда сабырға салатын енді оның барлығы мүмкін адамның жасына да байланысты адам өзгеретін шығар уақыт өте келе солай деп ойлаймын да кішкентай кезде буллингтің көкесін енді көруіне көрдік біріншіден мен өте томпақ қыз болдым мен кәдімгідей топ томпақ сеп -семіз енді біздің оңтүстік айтқанда л иә мектептің кезінде Со, сол кезде екінің бірі сен тормысын, сен кабанихасың сен семізсің сен андайсың сен мұндайсын, ол қалыпты жағдай болатын сонда былай асағаты елеп ескермейтін бедік едік білмеймін қыздардың бәрі сабақтан қашса мен қаша алмайым, себебі дүгір алмайым, өзімнің дене бітімімнен үйалам, айнаға қарауға үйалам, себебі физкультурада ең соңғы болып тұрам, ы себебі төсім үлкен онымен жүгіруге ұяламын мысалы да сондай сондай нәрселерді қазір ойлап отырсам мамама барып айта алмайды екен ғой соны мүмкін пысықтау болып мүмкін маған дұшыдан жаңағы справка апберіңізші деуге болар ма еді мысалы иә сонда қысылғанынан, ей ең соңында тұра салайын жай жәй жүгіре салайын деген сияқты боллингтің енді көкесін көрдік дейтінім сол біріншіден дене бітіміне байланысты Содан кейін жаңағы қаша алмайтын кезде билаздың тұрымыз деп қыздардың өзі мазақтайтын мысалы біздің классың қыздары өте бір сондай бұзық қыздар болды сол бұзық қыздардың көрші көрші мектептің қыздарымен төбелесуге баратын сонда мен алып барады сонда мен жаңағы ысқырығым бар болмаса жаңағы го го болады ғой го го қыздар жаңағы қасында тұрып алып давай давай дейтін сондай бір сондай менің функциям сондай болатын себебі мен төбелесе де алмаймын төбелессем өзім таяқ жеп қаламын дегендей өткенде отыз жылдыққа барғанда соны қыздарға айтамын ғой қыздар сендер жаман бұзық болдыңдар ғой қойшы сен тормоз деп маған күледі ыыы бір білмеймін біздің ұрпақ сондай болды екен бір булығып өстік та біз бір көп нәрсені айта алмай өстік біз сырласайық десек біздің шешеміз ала бар қалап, петропавлға жаңағы чеснок тасып кетеді ала дорбасын арқалап базарға барып нан сатады одан қала берді қытайдан киім әкеп сатады сол бір тоқсанның басы сондай бір заман болды да қайта құрудың кезеңі теңге ау, ә, ақша ауысып жатты ә, ақша құнсызданып кетті менің мамам мысалы енді бізде оңтүстік өңірде боқша деп жатады менің мамам туылған кезде банктен счет ашыпты кәдімгідей ыыы осы 18 сегіз жасқа дейін келгенге дейін бір иә бір қыздың дүние мүлкі жиналады деп ол кезде рубль кезі ғой бір рубльден жинаса да он сегіз жасқа дейін толғанша боқша дейді енді біздің жақтан енді өзбек тіліден алынған сөз ғой деймін боқшаңа деп жинай берген ғой жаңағы әжеміз неде істеді автолавка болатын саудамен айналысатын әжем енді кішкене сондай бар жердің бар өзі сондай қызыл етік киіп алған химия біздің әжеміз өте бір адуынды кісі болды бархабар айтпасын сол әжемізге қарап өстік пе екен білмеймін әйтеуір сол кісінің өжеттілігі. әні әжесіне ұқсап бара жатыр деп менің мамам кейде күледі әже сөйлеп жатыр деп сонда айтайын дегенім боқшама жинаған ғой қанша рубльдан жинағанын білмеймін ақшаның құнсызданғаны соншалықты соншама жыл жинағанда мен 15 беске келгенде анау ақша құнсызданып төрт ақ рубль болып қалған ғой оған ештеңке келмейді ғой енді төрт рубльға соны мамам айтып күледі егерде коммунизм болады коммунизм болады деп жүргенде коммунизм өтіп кеткенін байқамаппыз дегенде, ғой дегендей ғой сондай балалық шақтан yeah. өттіңіз иә yeah? өттік енді мамам ұм... кейде мен қазір енді өзім балалы болғаннан кейін бе екен кейде мамама қарап айтамын да мысалы детская травма деп жатады психологтармен проработка деп жатады енді ол нәрсені жоққа шығара алмаймын кезінде өзіміз көп нәрсені айта алмадық сол кейде қалжыңдап қазір тисем ғой мам сіз неге сонда бүйтпедіңіз деп жаңағы арасында ей ә, қызым қайдағы ол кезде заман анандай еді менің ең кіші інім аурушаң болды біз өзі төртеу төртеу болдық ағам өмірден өтіп кетті үлкен ағам менен кейін екі інім сол кішкентай інім дүниеге келгенде мен небәрі тоғыз жаста екенмін тоғыз жастағы қыз бала жаңағы кішкентай баланы маған құн тааып береді жаңағы қолыма мен оны ұстап аламын да жаңағы кукла көремін ғой кукла сияқты онымен ойнаймын кукла сияқты жаңағы бесікке жатқызамын коляскамен о балаға көрсетпегенді көрсетемін кукла ол маған кәдімгідей сол баланың құлағы жиі ауыратын мамам больницаға жатып қалатын сол баламен көп жатып қалатын сонда мен тоғыз он жасар кезім ғой үйде әже бар қатал бетнен шо, белінен шойылып ол кісі жатып қалады ағам бар әкем бар әкем жаңа ревматизм болды да ә, мен ес білгелі әкемнің жұмысқа барғанын көрген емеспін себебі әкем аяқ қолын қашан көрсем ес білгенім сол, үйінде, оннан бекен, сол енді оннан асқан кез бе екен сол тоғыз он жасар ғой енді кукла қылып баламен ойнап жүрген кезім сонда әкем отырып алып аяқ қолын осылай уқалап отыратын мен кейін түсіндім ғой ол ревматизм деген ауру екен палиатрит деп бір қойды бүйректің ауруы деп бір қойды әйтеуір давлениемен әкем ерте инвалидтікке шығып кетті да он он жасар кезімде жаңағы ет пісіремін әйтеуір қолымнан келген тамақты жасаймын бір күні қызық болсын айтып берейін ауылда ауылда тұрамыз ғой ет асатын болдым ойымның бәрі далада тас ойнағым келеді жаңағы көршінің қызы бар тас ойнаймыз екеуміз шайды қоямын да сонда айналдырған бір он бес он жеті минутта шай қайнайтын болса сол арада жүгіріп барып шекем тас ойнап келемін ғой ол шай қайнап қайнап, қайнап таусылады ет асатын болдық үйге қонақ келетін болды әжем айтып жатыр етті жу да дұрыстап сал дұрыстап сал сөйтіп етті салып қоямын да қайтадан ойнап кетемін ғой ол тасиды көбігі тасиды әйтеуір быт болады соңында әйтеуір әжемнің ұрсып жүруімен бірдеңе қылып қамыр жаямын оны жаңағы пісіріп аламын да етті жаңаы дастарқанға қоя, тапшанда отырамыз сөйтіп бір уақытта келген қонақтар еттің жаңағы жілігін алып бүйтіп қойдың еті ғой қойдың еті бүйтіп жілігін алып турамайы ма турап қалса ішінен құжынап құрттар шығып ғой көз алдыңа елестетші ойбай масқара ана жерде әжемнен таяқ жедім бір позорым шықты екі содан кейін мен айттым ғой no, мынау ә, біздің мамаларымыз жаңағы бәрін үйретуін үйретеді бірақ та құнттамаймыз ғой mm -hmm. балалық қой енді yeah. сөйтіп ыыы айттым ғой енді әрі етті жуғанда да дұрыстап жуамын осы таяқ жеген, таяқ жеген соңғы рет таяқ жедім басқа таяқ жемеймін деп мен ләйлә балалық шақты жаңа неге сұрадым қазір ел алдында жүрген талай тұлғалармен сұхбаттасамыз ғой көбінің өскені өз жаңағы өзін біреуге дәлелдеп мен көрсетемін әлі мен адам боламын мен мынандай жетістікке жетемін деп дәлелдеумен тырысып тырмысып сабақты да жақсы оқиды университетке де өз күшімен түседі жұмысқа да өзі тұрады бәрін өзі жасауға тырысады hmm. сөйтіп жүріп көп нәрседен қорғалып қалады қай кезеңді сіз көбінесе еске алғыңыз келмейді мектеп кезді ыыы айтпаса да түсінікті шығар енді екінің бірі сені мазақтайтынын одан кейін бізде көршінің қызы болатын ол қыз пысығырақ еді жұрттың баласы жұрттың баласы иә бірақ ол қыз маған мықты мотивация болды да сол қыздан озамын деп мен білмеймін бір осы қыз болып дискотекаға бармаппын осы бір қыз болып он он бірінші сынып дегенде қазір он бірінші сыныптың қыздары букет букет гүл алып жатады ғой өмірімде гүл алмаппын мен білмейді екенмін яғни біздің әжеміз қатал болды әкеміз мысалы ялдық дегендей одан кейін ә, мектеп қабырғасында ә, кейде мен әжеме ренжитінмін әже сіздің қаталдығыңыздан деп мен сол кісінің қаталдығынан көретінмін бәрін ыыы себебі ол кісінің ыы ә, жаңа айтып қалдым ғой мінезі сондай бір ә, қатал болған соншалық менің шешем ә, жасы алпысқа келіп ол кісі сексенде сексеннен өте кетті ғой сонда шешем алпысында әжемізден сұранып жүретін ғой мен сонда мамама айтатынмын мам сен өзіңнің екі үш келінің бар құдайға шүкір кетемі десеңіз бір жаққа барам десеңіз ешкім сізге ұрыспайды ренжімейді жоқ сол қалыптасқан да сол нәрсе еске алғым келмейді деп айтпай ақ қояйын та есімде көп нәрсе жоқ дейін Үм. бірақ сол көршінің қызы маған мықты мотивация болды одан бертін келе енді жоғарғы оқу орнында тура сол екінші сынып ә, екінші үшінші курсқа келгенде сол жоқтық себебі әке шешеміз, біз общежитиеда тұрдық пәтер жалдап тұрдық біреудің бір бөлмесін жалдап тұрдық ағам екеуміз қаншама жыл тарақандар ұйықтап жатса өрмелеп жүре беретін мысалы сондай нәрсенің барлығынан өткеннен кейін ойлайсың да туй мынау күн қашан бітер екен деп қашан өзімнің үйім болады қашан өзімнің сол ә, жоқтық саған өте қатты үлкен мотивация да алға қарай жылжуға үшінші ма курста ы ә, бірінші рет жаңағы ыыы ә, бір бес алты мың теңгеге жұмысқа орналасқаным бар сонымен сол жұмысқа қалай кірдім әлі күнге дейін мен бір жұмыссыз отырған кезім болмапты Үға. сонда бұл бірінші мен өзіме өзім жаумын да кейде ойлаймын Әлі енді қазір жасың елуге тақады отыруға болады ғой ертең немере қалай бағасың деп сонда мен ойлайтыным бізде анау ішімізде бір мотор бар да мәселе біреудің қалып кетуде емес немесе біреуге қазіргі кезде біреуге бір нәрсе дәлелдеуде емес ол кезде мүмкін сондай болған шығар бұрында жаңағы көршінің қызы одан кейін жоғарғы оқу орнында оқып жүргенде қаланың алым, алматының әдемі қыздары олардың неше түрлі әдемі сырғалары күнде ауыстыратын екмін киімдері екі мың теңгеге барып алып яляннан елу сырға алып алатынмын өштескендей сонда күнде бір әдемі сырға таққым келеді ғой а, бір өзіңнің а, өзіңнің сенде сондай қыздар сияқтысың сен мен де сондай бола аламын деген бір енді олардың ә, олар кінәлі емес қой yeah. туған жері алматы алматының қақ ортасында пәтерлері бар әке шешесімен тұрады водительді әкеліп тастайды деген нәрсеге ал біз жаңағы пәтерден пәтер үш, астан, үш жаңағы пересадкамен келеміз таңғы сағат жетіде остановкада тұрамыз солай ғой енді мүмкін соның барлығы мықты мотивация болған шығар іштей қатты жігерлендірген шығар студенттік кезде де сол елдің бәрі мысалы қаланың қыздар бірінші тұрмысқа шығып үшінші курста мысалы қыздар тұрмысқа шыға бастайды бесінші курста бірінші баласын дүниеге әкеле бастады мен мысалы жиырма жети ыы жиырма жеті жасымда қайратты кездестірдім тек қана жиырма жасымда тұрмысқа шықтым ғой сонда өзім ойлаймын да сол біреуге бір нәрсе дәлелдеу емес қалай мен адам болсам екен әйтеуір ешкімге қол жаймай қалай мен әке шешеме көмектессем екен қалай мен ә, ауылда қалған жаңағы әкем дүниеден өткеннен кейін шешем мен әжем қалып қалды ғой кіші бауырыммен қалай соларды астана алматыға көшіріп алсам екен деген сияқты мәселелермен көп ұзақ жүріп қалдым рас ол дұрыс айтасың психологиялық тұрғыда мен мысалы өткенде класстастарымен отырғанда да бәрі бөлісіп айтып жатыр да сонда мен қарап отырсам айтқаныңның бәрі негатив та и сен мені ұрған едің ғой сен мені бүйткен едің ғой сенсе бәрі маған қарайды да эй сен түріңе қарасаң нормальныйсің неге әлі күнге дейін бір қандай да бір өкеңді айтып отырсың деген сияқты ыыы қазір енді балалар ондай емес қазір қарап отырып мен өзім ойлаймын да қазіргі қыздар немесе қазіргі жасөспірімдер ыыы ә, енді оларда мүмкіндік көп қой мхм оқимын десе де үйренем десе де тегін да бәрі иә yeah. енді сіз қазір екі ұлдың анасысыз иә yeah? mm -hmm. қазір жалпы ата мен баланың арасында диалог дұрыс емес ия mm -hmm. болмаса жоқтың қасы бұл ұстаздардың тарапынан да жиі айтылатын нәрсе қоғам қайраткерлері де осы проблеманы көтерумен әлек өйткені бала мектепте болып жатқан дүниесін айта алмайды ол әлеуметтік желіде біреуді тауып алады анасы жұмыс басты я болмаса телефонда отырады баласымен сөйлесе алмайды х сөйлесейін десе ортақ тақырып жоқ неден бастарын білмейді деген сияқты енді екі ұлдың анасы ретінде сіз қазір қай кезеңді өткеріп жатырсыз жалпы балаларыңызбен бірден тіл табыса аласыз ба кішкентай бала кішкентай проблема үлкен бала үлкен проблема деп менің мамам айтпақшы ой сендер біз үшін бәрібір бәрібір баласыңдар ғой дейді да мен енді ыыы құдайға шүкір дейінші ә, екі ұлды екі ұлды қазір қарап отырсам енді өзім сырттай бақылап қараймын ғой бұрынырақта өтпелі кезеңде осыдан үш төрт жыл бұрын қатты қиналғаным бар қай жағынан біріншіден мен олардың араласатын ортасын жақсы білмедім араласатын достары кім олардың әке шешелері кім достарының қызығушылықтары қандай қандай спортқа барады нені жегенді жақсы көреді қандай кино көргенді себебі оның достарын жақсы білгім келген келуінде де мәселе бар егер мен олар жақсы танысам мен өзімнің баламның қызығушылығын анықтай аламын себебі бала дәл сол бір өтпелі кезеңде қазір оннан бастап деп жатады кейбіреулер он бірден деп тіпті қыздардікі жеті сегізден басталады деп жатады да ә, байқап отырсаңыздар физиологиялық тұрғыдан бұрында қыздардың етеккірі он бес он алты жаста дейтінді естіген болсақ біздің кезімізде қазір қыздарда он он бір жасында яғни оның барлығын дәрігерлер қалыпты жағдай деп есептейді енді ә, сондай бір өтпелі кезеңде мен өзімнің балаларымды ә, жақсырақ түсіну үшін ә, қанша сырласқаны мен көп нәрсені айта қоймайтын содан ыыы ә, білмеймін енді бір жағынан ә, менің менікі де бір жындылық па солай айтуға бола ма ә, қандай ойын ойнайтынын зерттедім екеуі қандай ойын ойнайды осы компьютерде азаннан кешке дейін яғни каникул кезінде болмаса демалыс күндері сөйтіп ө, тура өздерінің ойнайтын мен де тіркеліп алдым басқа никнейммен яғни басқа атпен бәрін зерттей бастадым нені алып сататын, қандай оружиены алып сататын, қандай жаңағы кзгу ойнаса кімді кім қалай өлтіретінін Майнкрафт ойнаса Үм. оны қалай ойнайтынын әйтпесе мысалы ы ә, жындылық дегенім сол ғой енді мен баламды түсінудің басқа жолын таппадым Үм. себебі дәрігер ә, жаңағы психологтарға барсаң үш шақты ем шараларын айтады да үш шақты деген сөз балам ол психологқа айту керек психолог маған айту керек сосын үшеуміз отырып оны ол бір адам жынды қып жібереді өзі сау баланың өзін жынды қылып жібереді сосын мен мен басқаша жолын таптым да жаңағыдай өзім ойын ойнай бастадым сөйтіп жаңағы иә иә жаңағы ксго ойнайды жаңа майнкрафт ойнайды сол айтып отырмын ғой үш жыл бұрын сөйтіп басқа немен ойнап оларды қарап отырсам ы мен енді компьютерлік ойын ойнайтындардың барлығын дұрыс емес деп айта алмаймын оның өзінде алып сатарлық, яғни қандай да бір продукцияны алса ол бір мылтықты алып ойнады ма екі ай екі айдан кейін соны сатып жіберуге яғни баланың қаржылай сауаттылығын арттыратын тұсы бар да бірақ әрине әр әрін нәрседе шектеу болу керек сөйтіп мен өзімнің баламның қызығушылығын бірінші солай анықтадым. Үгі екінші ә, махаббатқа байланысты енді махаббатқа байланысты сүйісуге байланысты алғашқы махаббатқа байланысты шынын айту керек бұл жерде енді марқұм қайырекеңнің ә, үлкен еңбегі себебі ә, кейде мен айта алмайтын нәрсені айтатынмын енді өздеріңің жігіт жігітше барып сөйлессеңдерші деген сияқты өтірік жүгірген болып бірге алып шығып кетеді бірге киноға барған болады бірге ресторанға барған болады сол жерде енді барлығын дұрыстап түсіндіреді ғой деп ойлаймын бірақ қанша дегенмен ыы ә, бізде мынау үстемдік деген нәрсе бар да біз бәрібір анамыз үстемдік етіп тұрамыз біз еш уақытта оның сатысына түсіп баланың сат, баламен бала бола алмаймыз бәрібір олар бізге ана ретінде әке ретінде қарап тұрғаннан кейін ыыы ә, ол енді қазақтың тәрбиесінде бар нәрсе ол бір жағынан болды да жаман шығар Қым. ты ты деп тікін, деп тұрса бетіңе ыыы ә, енді жігіттердің тақырыбын әкесі айтты одан кейін жаңағы туған екі бауыры бар үлкен сол екі бауыры арасында айтатын қалжыңдап болса да айтатын қазір мен өткен жолы сағадатпен жапонияға екеуміз барып қайттық ыыы ә, мақсатты түрде бардым ұлыммен себебі маған иә өте, өте маңызды болды екеуміз ақ өзара екеуміз сөйлесу маңызды болды он күн мен өзімнің баламды қалай сезіне алам, баламның ә, бар мінезін болмысын оның қалауын түсіну үшін екеуміз жырақта екеуміз ғана болу керек болды себебі үйде ол бізге түрлі кедергілер бар оның ортасы бар мен жұмыс істеймін басқа дейін сол кезде ә, енді 17 жасар жігіт қой лжігіт кәдімгідей он жеті жасар жігіттің көп нәрсеге көз қарасы мүлдем менікімен сәйкес келмейтінін мүлдем басқа тұлға екенін мүлдем о, оның түсінігінде табу тақырыптар маған қалыпты жағдай болса мен үшін қалыпты нәрсе оған табу екен да мен сол кезде баламды ә, мүлдем басқа қырынан көрдім оның ә, көп нәрсе өзгеріпті айналдырған бір үш төрт жылдың ішінде сондықтан балаңыз ә, бақытты ма екен ә... жарақаттары бар ма айта алмай жүрген дүниелері бар ма екен қай қырынан көбірек білдіңіз осы жолы ыыы балам Ө... менен қалжыңдап айтатын әкеңнен аумай қалғансың деп иә yeah, мынау ә, кірпияздығы тазалыққа келгенде өзін жақсы көруі қазіргі балалар негізі эгоистм олар өте қатты өздерін жақсы көреді олар әке шешенің алдындағы парыз деген ол біздің құлағымызға соншалықты сіңіп қалғаны қазіргі балалардың түсінігінде ол мүлде мүлдем басқа формада Мүлден басқа формада басқа принципте басқаша көрінеді басқаша дамып келе жатыр ә, дұрыс бұрыс деп мен баға бере алмай. бірақ мен балам айтамын балам сен ә, маған қызмет етпей ақ қой сен міндетті емессің мені асырауға мен ә, біз мындай жүкті артқым келмейді балама шын айтайын балам ол өзі тұлға болып қалыптасу керек ол өзінің отбасын қорғай алатын жауапкершілікті мойнына ала алатын себебі біз қыз баланың құқығы туралы көп айтамыз да ұл баланың бойындағы жауапкершілікті көп жақта көп жағдайда айтпаймыз үндемей по умолчанию өтіп кете беретін сияқты жоқ Мен ойымша мен осы ұл баланың бойында мен еш қыз баланы ренжітпеу керек екен жауапты екен әр сөзге жауап беру керек екен қыз баланы жылатпау керектігі туралы көп мысалы иә өзінің, өт yeah, өзінің араласатын қыздарымен қарым қатынасы қандай жаңағы кіммен қол ұстасып кофе ішті деген бәрін мысалы ашық айта береді сосын үйленуге байланысты мысалы бөлек бөлме оған аяқ мен кіріп кете алмаймын немесе ол менің жатын бөлмеме кіріп кетпейді көп нәрседе мысалы шекараны иә yeah, шекараның бәрін үлкенім тұрғысы келмейді тұрмай ақ та қойсын маған мен үлкен баламен тұра алмас, мен үлкен баламен тұра да алмас едім неге себебі біріншіден маған ол баланы түсіну қиын деп отқан жоқпын ол баланың ішкі еркіндігі менікімен мен сәйкес келмейді Құх. мен мысалы өтте ө, не адаммын да талапшыл адам. мен баламды ө, басып тастаудан қорқамын үлкен баламды әсіресе өйткені өзім сеземін мен саған айттым ғой деген сияқты сөздер кетіп қалады да аузынан менің айтқаным ғана дұрыс деген сияқты сөздер кетіп қалады сол кезде мен оның ішкі протест, яғни ішкі қарсылығым анашым сіздікі дұрыс бұл жерде жым боламын да қалай енді балаң бетін айтып тұрса одан кейін болды енді бір жылдан кейін үйленем десе де бұл бала түсіну керек үйленемін десе мен қарсы болмаймын үйлен нанға ақшаны қайдан табасың сол сұрақты ғана қой да өзіңе ертең келіншегің әдемі помада аламын дейді ақшаны қайдан табасың не керек ол үшін білім керек сенің ағылшынды жақсы білгенің неміс тілін үйреніп жатқаның күшті жоғарғы оқу орнына түскенің мен үшін дымда да білдірмейді себебі өмір сенікі әрине сен қазір қыдырып өміріңді өткізе салуыңа да болады қыдырып жүре беруіңе бірақ өзі түсіну керек деп ойлаймын сол үшін мен қазір сепарация туралы көп оқып жүрмін көп зерттеп жүрмін ыыы шетелде жаңағы он сегізге келгенде үйінен қуып жібереді екен деп жатады ғой енді бос әңгіме ғой дегенмен оның астарында үлкен нәрсе бар да шында да біз балаларымызды босатуымыз керек ол ертең кетеді егер осы жолы жоғары оқу орнына кеткен бала енді қайтып келеді дейсің бе ол одан ары қарай ы бакалаврға түседі одан ары қарай мастерін қорғаймын дейді pдін қорғаймын дейді ма яғни үлкен өмірге кетеді екінші тағы кетемін маған еркіндік керекол ол, ол басынан айтты мен былай екеуі бүйтіп айтады кейде анашым сіз жалғыз қалып қалғанда қалай болады өзі а давайте біз үлкен үй аламыз да ә, бір есіктен сағартардың ыыү ә, несі болады ә, есігі болады өзінің мен өзінің шығады, мен сол үлкен үйдің бір бұрышында біздің неміз болады бір жағынан сіз шығасыз сонда біз тек қана ыыы ә, аста ғана бас қосамыз қалған уақытта әркім өзінің өмірі үш төрт этажды үйі болсын баяғыда әкесіне айтқанда әкесі айтатын не деген мыналардың барлығы ақылды құрсын бұлар кіп кішкентай болып алы еншісін, еншісін ойлап отыр деп жаңағы күлетін бірақ егер былай ойлап қараса дұрыс қой яғни әркім күнде былай ә, бір біріне кедергі кетпеу керек деген мағынада айтқан болы керек кіші кішкене енді өзіме ұқсайды ә, өзіме ұқсайды қай жағынан деп ә, өзің мақтасаң осы жерде өте сабырлы оның өзінің бір нақты жоспары бар сол жоспарына ақырындап Бай салды, сабырмен ыыы ә, әрине ұм, сардарға қарап айтам, сардар енді сен барлық негізі қыздардың арманындағы жігітсің ғой деп енді мен енді тіл көзден сақтасын бірақ өзінің бойынан нағыз ер азаматқа тән әдемі бір қасиеттерді көремін да менің ағам марқұм сондай болатын ол кісі енді дін жолында болды ғой имам болды найып имам болды яғни ол ыыы ә, мен бұл жылда бір бәлең айтып жатса маған бүйтіп күліп қана қарап Сенің дұрыс емес қой деп қана қоя салады ал дәл осы айтқан қасиеттер қайрекеңнің бойында болды ма қайрекең өте ыыы ә, мінезі шатбұ адам болды яғни ол өл, 5 бес минутта қуырып жей салатын бес минутта осы ол кісінің айтқаны заң болды Ө, бірақ мен бастапқы кезде тұрмысқа шыққанда ә, мен ондай қатал мінезі болмаса жаңағыдай қуырып жейтін мінезін кейін кейін көрдім ғой сол кезде булығып айта алмай қалатынмын ғой неге сен маған бүйтіп айтасың деген сияқты бір блокнотым болатын сол блокнотқа бәрін түзіп жазатынмын жиырмасыншы көкек -көк күні кешкі сағат жетіде ол маған осылай деді мен осы ойды айта алмай қалдым жазам, жазам, жинаймын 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 бір әдемі ыңғай бір әдемі бір сәт болады ғой көңіл күй жақсы сосын блокнотымды ашамын ғой <laughs> жиырмасыншы кыркүйек күні а сүйттің ба не дейді иә сен маған сөйтіп айттың мен сол жерде мынаны айтқым келген <laughs> соны кейде өзім ойлаймын да кейін кейін енді ол бастапқы кезде ғой кейін кейін енді тіл шықты емес кейін кейін ақырындап айтатын болдық қой сол кезде жаңағы ашуланып тұрған уақытта бес минут өзім тұра шыдаймын енді бес минуттан кейін басылатынын білемін бес минуттан кейін айтамын жаным қарашы енді не үшін біз біз болды қара негізі былай шешуге болады ғой деген сияқты негізі әрбір отбасының өзінің принциптері құпиялары өздеріне ыңғайлы бір ә, дұрыс ортақ жолды табады ғой біреу ұрыс арқылы шешсе біреу ә, басқаша жолмен шеше, де. біздің үйде солай болатын ол кісі ә, бір қуырып алатын сосын бәріміз ыыы смирно стоять бояться болатынбыз бәрін ретке келтіріп аламыз да сол бізге оның бір бес минут қуырып алған бір айға жетеді бір айдан кейін бәріміз қайтадан расслабляться етеміз бір айдан кейін ол кісі тағы да ыыы енді мына тазалыққа өте сондай не еді сосын мынау артық сөзге ыр, ырбақай жырбақай тірліктерге өте сондай не болды да не мынау жүріс деген сияқты ыыы ә, балалар балаларды сағыдад сондай балалар әкесінің өмірден кетуі балаларға қаншалықты әсер етті ы өзгеруіне жаб, жабылып қалған жоқ па тұйықталып болмаса мүмкін өздеріне бір жауапкершілік алып тым есейіп кеткен шығар ерте есейіп кеткен шығар қандай өзгеріс болды олардың өмірінде мен осы астанадағы нұр орда мектебінің басшысы Селман Бейді өте ризашылығымды білдіргім келеді осы жерде неге себебі ө, мен ондай директор көрген жоқпын мүмкін біз оқыған кезде директордың статусы басқа болды ма білмеймін енді балалар әкесі ә, қайтыс болғанда екеуі де үйде еді ғой ә, бірінші көңіл айтып келген ә, адамдардың қатарына сол кісі үш төрт мұғаліммен бірге кураторлармен бірге психологты бірден алып бір, бірге келді бәрі сонда мен өзім жағдайды түсінбей қабылдай алмай жатқан кезде ана кісінің айтқан сөзі әлі күнге дейін есімде ләйля сұлтанқызы ләйлә ханым дейді ә, сіз уайымдамаңыз дейді бұл екі балаға бізде ы мұғалім ретінде осы куратор ретінде бізде жауаптымыз біз өте, өте ө, біраз уақыт психологтармен жұмыс жасайтын боламыз ә, Балар балалар арқа сүйе алмай қалды немесе балалар енді қалай болар екен Ү -ү -ү. деген нәрсені уайымдамаңыз ойламаңыз деп маған сөйтті сол кезде таң қалдым барлық жердің мектеп мұғалімдері сөйте екен деген сияқты менің ойымша олай емес себебі бұл жерде енді кішкене адамгершіліктің де, ә, ад, адамгершілікке салды ғой деймін енді ұм, сағадат ыы ашушаң болды қит етсе бүйтіп әкем болғанда ғой деп жаңағы сондай нәрселерді айтады да ал сардар ыыы үндемейді ұндымит. үндемейтін себебі үндемей ә, менің ойымша ә, жүріп ә, өзінің бойында қандай да бір құдайдың жазғанына келіспеу деген сияқты нәрселермен ыыы ә, жұмыс істеді ғой деймін себебі ұм, сағдат мысалы бір әйтеуір қатты екеуміз ұрысып қалдық бір нәрсеге мм мектептен кешігіп келді ме әлде бала а біреумен төбелесіп келді Үм. көзі көгеріп кәдімгідей енді біз аналар не істейміз бала көзін көгертіп келіп отырса ол өзінің көзінің көгергені былай тұрсын ол демек біреудің де баласының көзін көгертті ғой мен енді ата аналар бірден екінші тарапты да ойлаймыз ғой сонда ө, мен ренішімді айтып жатырмын ғой мен солай істеуге бола ма анау көп енді айтқан болуым керек енді есімде жоқ сол кезде анау бала бүйтіп үндемей үндемей бұлқынып анашым сіз түсінбейсіз деп мысалы жаңағы әкем болғанда түсінер еді деген сияқты ы сол кезде мен бүйтіп өзім неғыып қалдым да ох мен ө, мен ондай ө, жауапқа біріншіден дайын болмадым де екіншіден ыыы ойладым енді ар жақта екінші, да екінші тараптың жаңағы о бір басқа бала таяқ жеді ғой ол баланың әке шешесіне хабарласайын ба деген сияқты ө, енді бұл ө, баланың ө, ол бір жағдайға реакциясы емес негізі оның бұл реакциясы менің қабылдауыма да, мен жаңағы ана ретінде оны түсінбегеніме және де қолдамағаныма есімді жидым десем болады есімді жиып болды екінші мен баланы ыыы мұндай жағдайға дейін жеткізбеймін дедім ғой өзіме сөз бердім жалғыз қалу және сол сол сәтті өткеру өте қиын қазір сіз қай кезеңдесіз қалай өттіңіз кім көмектесті Осы... ол бір оқыста болған жағдай ғой сіз бұған ғай... дайын болған жоқсыз ол кісі ұзақ ауырған жоқ аяқ астынан қайкең сияқты денсаулығына қарайтын адамды мен көрген емеспін жылына екі рет міндетті түрде чекап вакцина жаңағы ковид болып ауырмас үшін mm -hmm. вакцинаны да салдырды бірақ ковид деген ол сондай ауру емес пе ол вакцина салдырғаннан кейін де жеңіл формасында өтеді вакцина салдырған дұрыс емес демеймін салдыру керек өзімізде салдырдық екі үш этабынан өттік қой сонда ұм, бірақ ө, сол ковидтан кейінгі ағза көп нәрсеге ы иммунитеті болады екен мына mm -hmm. қанның қоюлануы тромбтар енді тромбоэмболия деп қойды ғой ол кісіге диагнозды ол ыыы ә, ақшолақов мырза үйге келді көңіл айтып исламбек самжанов екеуі сол кезде ағадан сұрап отырмын аға айтыңызшы міне диагнозы неге мұндай болды деп сұрап жатырмын қарындасым дейді да ә, біріншіден бұл диагнозды реанимацияда болса да ешкім көмектесе алмас еді мені дұрыс түсін деді бұл адам былай демала ма болды қалады екен ғой ол ол өзі сондай ол сондықтан сен оны дұрыс қабылда деп маған кішкене жұбатып жатты ғой енді ә, дайын болмайтынымыз айдан анық қой ә, біріншіден ә, бірнеше кезеңін айтады ғой психологтар қабылдау қабылдауға дейін жету үшін жаңағы құдайдың ісіне қарсылық білдіру иә ашулану депрессияға түсесін. сен қабылдауға дейін төрт бес этапты өтуге бір жыл кете ма екі жыл кете ма жиырма бес жыл кете ма бір құдай біледі қазір мен саған дәл осы сатысындамын десем өтірік айтуым мүмкін ғым. себебі мен ә, түйсігім түсінеді келмейтін. бірақ өм, бір моменттер болады мынандай болғанда ғым, мен былай сұрар едім немесе сағдатпен әсіресе ыы ә, кейде бүйтіп бағынбай кетеді ғой балам сол кезде ыыы ә, айтам, сенің әкеңе ұнамаушы еді яғни менің басқа басқа ешқандай ә, нем жоқ та әсер ететін бір ә, тәсілім жоқ сол кезде ә, осы сөзі... балалар үшін ғана ма иә балаға мен сөйтіп айтамын сенің әкеңе бұл іс әрекеттің ұнамасы жоқ өзіңіз ал енді өзіме келгенде бір ә... шешім қабылдайтын кезде қатты қиналамын ә. әсіресе баланың өміріне қатысты шешім қабылдайтын кезде сосын ә... Келін, баяғда ш иә баяғыда мысалы бір жаққа бару керек бармау керек қайрат маған анық айтатын мынамен ну, айналыспай ақ қой сондай бір маңызды шешім қабылдайтын сәтте маған өте қиын баланың денсаулығына кіші ұлым алты жасында серозный менингит болып больницаға түсті вирусный этиология оны енді дәрігерлер жақсы білет, гнойный емес сонда пункция алу керек болды баладан пункция дегенді мен интернеттен көріп білемін да ол нәрсе қиын екен бірақ маған сол кезде ә, шешімді әкесі қабылдасын деді себебі мен үшін ондай шешім қабылдау өте қиын болды осындай ыыы ә, сол кезде қорқпа бәрі жақсы болады деген сөзі мысалы қазір кейбір кезде ә, жетпейді ә, сол нәрсені ыыы ә, мысалы сол нәрсені Ө, мүмкін мен бір Ө, жауапкершілікті Ө, алғым келмегендіктен бе екен деп өзімді кейде кінәлап қоямын болды енді сен жауаптысың қаншама да, әйел сөйтіп өмір сүріп жатыр өзімді қайрайтын қайрауға енді мен мастермін ғой ойбой мен жаңағы жеңгем алтыншы баласын ағам қайтыс болғаннан кейін дүниеге әкелді ғой сонда мен сен неге жылайсың сен туған жеңгеңе қарасайшы деп өзімді бүйтіп қайрап қоямын м әрине өте ерке болғаным ол жасырын емес кейде қалжыңдап та... ерке болдңзиә қалжыңдап та иә айтамын ол туралы Үм, ерке болғанда мен ә, білмеймін осы қатын немен айналысатынын таңертең кетеді бес көйлегін көтеріп кешке келеді деп қалжыңдап айтады достарына иә білмеймін бетін бояп алады да телевизор енді оның мүлдем шығармашылығыма араласпайтынын білдіреді да ә, ол еркіндікті берді мүмкіндік жасады сондай жағдайды үйде мысалы ғым, қайрат қайтыс болғаннан кейін мен бір кейін анау квартплатаның бас аяғы қалай толтыратынын мынау есіктің анау құлпы сықырламас үшін не істеу керек екенін қысың қыс ауа кезі ғой мына баллондарды қалай ауыстыратынын білмеген ді, білмегендігіме жаман қапаландым да Туу, енді үйренетін нәрсе ғой мен түсініп отырмын одан кейін кешкісін сен үйде болмасаң сен өзің жоқ болғаннан кейін балалар да үйге кеш келе салады мысалы сондай сондай жауапкершіліктің үстіне жауапкершілік қосылады ол тек қана ә, тәртіппен жүру ғана емес сен дұрыс тәртіпті өзің көрсетуің керек та ұлдарға екі ұлына одан да басқа балалары бар көп дүние қалдырды ма өйткені әкенің атағы әкенің жасағаны балаларға қырық жылға дейін азық болады деп жатады ғой бірінші отбасынан екі ұлы екі ұлдың алды қырыққа келіп қалды екінші отбасындағы қызы тұрмысқа шықты жиырма беске еп қалды одан кейін менің үлкенім ыыы он жеті он сегізде екіншім он алтыға толады енді қарап отырсақ ыыы балалардың барлығы әкесінің көзі тірі кез, тірі кезінде өте жақсы араласты жақын араласты әкесі дүниеден өткеннен кейін осы күнде жағдай сұрасып жақын араласады деп айтпаймын ыыы себебі енді әркімнің өзінің шаруасы бар бала шағасы отбасылы деген сияқты одан кейін мен де қинамаймын бүйтіңдер сүйтіңдер деп балалар араласқысы келе ма ешқандай оған тыйым жоқ араласа берсін екінші ө, мен ө, қазір ы қаншама ортада жүрсем де ыыы статус жағынан әртүрлі қыз келіншектерді барлығының айтар ойы бір жерден шығады ыыы өмірге біз жалғыз келдік жалғыз кетеміз қандай жағдай болсын отбасылы болсын отбасылы болмасын маңызды емес балалы шағалы болғаннан кейін екі үлкен адам яғни ерлі зайыпты деген кісілер міндетті түрде ыыы ә, жазу керек Үүү. мен сонда сұраймын yeah. неге дегенде себебі түрлі жағдай болуы мүмкін ол мәселе әртүрлі отбасынан бала шаған барлығында емес өзі, өзі ә, бір әке бір шешеден туғандардың өзінің басы сыймай жатады оның үстіне ол жерде егер ақша болатын болса Үү ыыы мұны мен қалыпты жағдай деп есептеймін тура солай ә, ерлі зайыптының арасында келісім шартың болуы мен үшін қалыпты жағдай ы мұрагерлікті анықтау да мен үшін қазір қалыпты жағдай ыыы бізде мынадай бір дұрыс емес түсінік қалыптасқан Егер де завещание жазатын болса немене сен біреуді өлтірейін деп жатсың ба өлім шақырып жатырсың ба деп жоқ олай емес біздің жағдайда ондай ы ә, болған жоқ шын мәнінде заң бойынша алты ай көлемінде күтеді басқа сыртта балалары болған жағдайда келіп дәлелдеу керек деген сияқты алты айдан кейін ы ә, наследство жүм... ә, жүзеге асады яғни мұрагерлік кіреді ы ә, біздің жағдайда бес мұрагер ә, екі ұлы қызы менің екі ұлым және де заңды әйелі мен ә, сонда ә, мұрагерлікте қандай дүние болмасын дүние мүлік болмасын ол автоматты түрде алтыға бөлінеді сұрақ туындайды екі үлкен ұл мен қыз екі кішкентай бауырына ыыы ә, отказной жазды ма немесе соларға еншісін бергісі келді ме берді ме жоқ берген жоқ бергісі де келмеді оған себебін мен түсінемін себебі олар қалыптасқан тұлға олар да қайрекеңнің балалары қайрекеңнің артында не зат қалса да бір қызығы ешқандай ешқандай бір дүние мүлік ештеңе қалған жоқ қандай зат қалса да ол совместное имущество ә, біз отбасы болып заңды некеде тұрған кезде алынған дүниенің барлығы осы балаларға бөлінеді яғни ол үй болсын hmm. жай болсын ал енді ы ә, жаңағы айтып отырған мәселе ә, қарекеңді қайрекеңді бір долларовый миллионер деп ойладық деген шын мәнінде ол онда емес ыыы ә, кезінде, кезінде мен, мен танысқан кезде мен та, біз ә, жаңа жаңа үйленген кезде иә ол бизнесмен болатын өзінің жаңағы горнолыжный комплексі болды заправочный станциялары болды бірақ ол жерде екі үш партнері болды mm -hmm. да сол 2008- мың жылы қыста ә, оқыс оқиға болып жаңағы бір партнерының ішіне шайтан кіріп ол бәрін қырып салып адам өліміне дейін барып охранниктер төрт адам өліп сөйтіп бір партнер ақшаның бәрін шығарып алып ол орыс кісі болды орыс кісі бүкіл ақшаны шығарып алып сөйтіп өзіп, өзі өмір бақи түрмеге отырып отыр, түрмеде қайтыс болып сондай болды оқиған соң сол 2009 жылы жылдың басында осыған дейін өте ірі бизнесмен болып жүрген адам дымсыз қалды Үм, 2009 міне 2009-дан бастап ыыы кәдімгідей енді менің көз алдымда болған оқиға ғой мен ол кезде аяғым ауыр бәрін нөлден бастады астанаға қоныс аудардық астанада өм, ипотекаға жаңағы пәтерде тұрдық пәтер жалдап тұрдық машина жалдадық былайша айтқанда ә, елуге таяған шағында бәрін нөлден бастауға тура келді ал енді ыы ә, партнеры ол ә, ақшаны қайда жібергенін ешкім білмейді бүкіл қазақстанда банктегі кредиттің бәрі қайраттың мойнына ілінді қаншама адамға қарыз сондай бір өте қиын кезден ол сыртқа білдірмейтін ал шын ол кейін астанаға келгенде кәдімгідей бір басшының портфелін ұстайтын көмекшіден бастады сосын сол удп да санаториялық желілер болды соны басқарды оның барлығы үкіметтіңкі мен не деген кезде меніңше сіз бірден жаңағы эко аналар туралы ыыы ә, жағдайдафилм да, жетпейді жоқ осыны қысқа ғана қысқа ғана осыны осымай айтайық сосын аяқтаймыз иә yeah. бүгінде қанша анаға бақыт сыйладыңыз соған себепкер болдыңыз мен былай айтайыншы мен өзіме көп алмайын мен деп айтқаным жөн болмас оның артында қаншама адамның еңбегі жатыр дәрігерлердің біліктілігі енді бірінші алланың қалау, дәрігерлердің біліктілігі мерімді мейірімді жандардың қаражаты өзімнің де мысалы қаншама қаражатым кетіп жатыр айтып жасағанымыз бар айтпай жасағанымыз бар атын айтқызатындар бар атын айтқызбайтындар бар мысалы ыыы ә, қорымызға келіп түскен қаржының жетпіс пайыздан көбі демеушілерден адамдар қателеспеу керек халықтан жинаған ақшаны өзіне беріп жатыр деп жоқ олай емес жетпіс пайыз сексен пайызға жуығы демеушілерден жеке дәрі тұлғалардан бизнесмен кісілерден бизнесмен әйелдерден ал енді отыздан асам отбасыға қазір отбасы қазір эко бағдарламасында жүр ішінде дүниеге келген баланың саны нақты айтатын болсам он екі ғой деймін он екі ауырлары бар дайындалып жатқандары бар біреу бір жарым жыл дайындалады біреу бір жарым ай дайындалады біреу бес ай жүреді бұл ыыы эконы эко мынандай нәрсе емес прививка сияқты болмаса укол сияқты қазір кірдің да шықтың бірден болады жоқ ол өте ұзақ ауыр жол оған шыдам керек сабыр керек сондықтан әрбір жаңа ғана ы қамқоршылық кеңесті өткізіп келіп екі отбасын таңдасақ жылап жібереді ана келіншектер қазақтың әйелдері әйтеуір әйте, өте қиын жағдайды басынан өткізіп жатыр ғой бәріміз бұл өмірде ә, мен не істедім деген сұраққа солай жауап беруіміз керек сияқты біз тек қана ішіп ә, жеп жатып туалетке бару емес қой біздің міндетіміз біз бұл қоғамға бұл ортаға еліме мысалы не істедім не істей мен деген сұрақты қоя алу керек қой деп есептеймін қанша ләйлә бар сіздің құрметіңізге қойылған білмеймін соңғы рет ыыы қойыпты неде түлкібаста ләйлә қанатқызы мен өте қарсы болдым өте қарсымын біріншіден ыыы ләйләның кемшілігі де көп қой минустары да өте көп та қайтеді ол мен өзім кейде қалжыңдап айтамын бірақ үлкен кісілер қоймады дегеннен кейін жарайды енді қараңыздар дедім ыыы ләйлә білмеймін бір екі ләйлә бар ғой ұмытып қалдым иә жақсы мен өте қуаныштымын әйгерім өзің үшін себебі өзіңнің бағдарламаң авторлық бағдарламаң болу бұл әр журналистің арманы оның үстіне бағдарлама өзіңнің атыңмен аталса әкең тірі ме әкең риза шығар менің атымды шығарып жүрген қызым бар деп не деген керемет рахмет қымбатты көрермен біздің сұрласуымыз осымен тәмәм келесі эфирде кездескенше